жедел жәрдем қызмет тыңдап тұр. Саламатсыз ба? Адрес қандай? Жедел жәрдем станциясының телефонында соңғы аптада тіпті тыным жоқ. Қоңырау шалып жатқандардың дені жүрегі қысылып, қан қысымы көтеріліп кеткендер. Мамандар бұл жағдайды ауа райының күрт түсіп кеткенімен байланыстырады. Қазір жедел жәрдемнің көмегіне жүгіну күн сайын артқан. Дәрігерлердің айтуынша тәулігіне 2000-ға жуық шақырту бұрын соңды болмапты. Адамдар өз-өздерін күтіну керек. Әрине, керек болмаса мына күннің астында жүре берудің қажеті жоқ. Жағажайларға барып демалатындар болса, күннің астында ұзақ уақыт жүруге де қажеті жоқ оның. Қалалық жерде әрине парк дейміз, аллея дейміз, аула дейміз, ол көлеңкеде тыныстанса, демалса әрине орынды болады. Ал әрине адамдарды үйінде ұстап отыра алмаймыз, олар жұмыс істейді, бір шаруалары бар, жаңағы әрине көшеге шығу керек. Бірақ ретсіз ыстық күнде күннің көз астында, ашық күннің астында жүре берудің қажеті жоқ. Биылғы шілде Рамазан айына сәйкес келді. Сондықтан дәрігерлер жүрек ауыратындар мен аузын бекіткендерге үйде отыруға кеңес береді. Көшеге шықсаңыз бас киімді ұмытпағаныңыз абзал. Ал қаладағы субұрқақтарға шомылуға сіз мамандар қанша тыйым салғанмен ыстыққа шыдамай жүргендер құлақ асар емес. Қазгидромет мамандарының айтуынша, алдағы бір апта бойы аптаған ыстық басылмақ емес. Алматы облысы бойынша 35-38 градус ыстық болса, тіпті кей жерлерінде 40 градусқа дейін көтеріледі деген болжам бар. Яғни осы алдында өткен 3-4 күнгі ыстық әлі осы апта бойына сақталады деген болжам бар. Ауа райының өзгеруі 2 тамызға болжанып отыр. Яғни өткінші жаңбыр, найзағай жарқырап күн күркіреуі және желдің күшеюі сол 2 тамызда Алматы облысында кей жерлерде байқалмақ. Яғни одан бері тұрақсыз ауа райы сақталмақ. Бірақ күн ауа температурасы күндіз 30-35 градус шамасында болмақ. Қазгидромет мамандарының айтуынша, апта ыстық тамыз айының аяғына дейін жалғасады. Күздің алғашқы күндері салқындай түсіп, 42 күнде күн райы қайта ыси бастайды.